Менімсіздіктің үнін тыңдап өстім, жоғалқан сайын өзімді таптым. Тағдыр алдыма тас қалағанда, сол тастардан баспалдақ жасадым. Кей түндер таңға жетпестей ұзақ, кей күндер жанды мұз қылып өтті. Бірақ кеудемде өшпеген бір шырақ әлі ерте деп сыбырлап тұрды. Мен жеңісті оңай жолдан іздемедім, жараларым жүріп өткен іздерім. Кеше мені сындырмақ болған өмірге бүгін күліп қарап тұр көздері. Мен дауылдан тыныштық сұрамаймын, желге қарсы қанатымды шыңдаймын. Құласам да жерге өкпелемеймін, топырағынан жаңа күш жинаймын. Кім айтты саған кеш қалдың деп, кім өлшеді арманыңның уақытын? Кейбір жұлдыздың ортасында жанады, кейбір тағдыр кеш табады шырайын. Сенің жолың өзгенің жолы емес, сенің таңың өзгенің таңы емес. Біреулер ерте жеткен биіктерге кеш жетуің жеңілгенің емес. Бүгін сенің атың аталмаса да, ертең уақыт өзі сөйлеп береді. Шын мықтыны даңқ емес, қараңғыда жалғыз жүрген жолы өсіреді. Жүрегім, сен әлі шаршама, алдымызда ашылмаған таң бар. Біз жоғалтқан әрбір дүниенің орнын басар табылмаған бақ бар. Мен енді қорқынышпен саудаласпаймын, күмәніме тағдырымды байламаймын. Маған бүкіл әлем сенбесе де, өз жүрегімді жалғыз қалдырмаймын. Бір күні осы ауыр күндер ең қымбат естелікке айналар. Бүгін көзіңе жас болған тағдыр, ертең көзіңдегі отқа айналар. Сол күні сен артқа бұрылып, үнсіз ғана күлімсерерсің. Сені құлатқан өмірдің өзіне рахмет, мені ояттың дерсің. Өйткені темір отта шыңдалады, теңіз дауылмен терең сезіледі. Ал адам кейде барлығын жоғалтқанда өзінің кім екенін енді біледі. Менің жолым әлі аяқталған жоқ, соңғы нүктем әлі қойылған жоқ. Тағдыр мені мың рет сынаса да, ішімдегі жарық сөнген жоқ. Мен атақ үшін емес, сіз үшін келдім. Бір күн үшін емес, ғұмыр үшін келдім. Бұл әлемнен үнсіз өтіп кетуге емес, өз тарихымды жазу үшін келдім. Егер бүгін аспаның қара болса, жұлдыздардың туған жері қараңғылық. Егер бүгін жалғыз қалып бара жатсаң, кей биіктерге апарады жалғыздық. Сондықтан мен асықпаймын, бірақ тақтамаймын.